сәлеметсің бе балақай менің аты жөнім тұрсынгүл төлепқызы мен бүгін саған 91 бірінші сабақты түсіндіретін боламын біз бүгін оқулықтың елу сегізінші және елу тоғызыншы бетімен жұмыс жасайтын боламыз сабағымыздың тақырыбы есеп дегеніміз не деп аталады сен есептің не екенін білетін боласың есепке сәйкес сызбаны таңдап үйренесің бүгінгі сабақта үйренетін жаңа сөздерің блокноттың парақшасында көрсетілген есеп есептің шарты есептің сұрағы есептің шешуі және есептің жауабы деген сөздермен танысатын боласың сен есеп құрастыру дегенді жақсы білесің суретке қарап есеп құрастырып көрейік ол үшін елу сегізінші беттегі мына суретке назар аудар мен сұрақтар қойып тұрамын сен менің сұрақтарыма жауап беріп отыр суретте кімдерді көріп тұрсың дұрыс адамдарды олардың қаншасы бала дұрыс төртеуі бала қанша ересек адамды көріп тұрсың дұрыс төртеуін көріп тұрсың олар қайда бара жатыр олар шанамен шаңғымен серуендеуге бара жатыр өте жақсы қай мезгіл деп ойлайсың адамдардың киіміне қарап қыс мезгілі екенін болжадық енді осы айтқандарымызды жинақтап есеп құрастырайық суретте төрт ересек адам және төрт бала қысқы серуенге шықты барлығы неше адам серуенге шықты өте жақсы енді осы айтқанымызды мәтін қылып жазайық міне балақай сурет бойынша құрастырған ауызша есебіңді мәтін бойынша жазып сен жазбаша есеп құрастыруды үйрендің жазбаша есепті жай ғана есеп деп айтамыз есепті шығару үшін жүргізіп оқуың мықты болу керек екіншіден сен есептің құрамды бөліктерін жақсы білуім керек есептің шарты сұрағы болатынын шешуі жауабы болатынын мен саған түсіндіремін қане өзіміз құрастырған мәтінді есепті оқиық төрт бала және төрт ересек адам қысқы серуенге шықты барлығы неше адам серуенге шықты менің оқыған мәтінім есеп деп аталады бұны жазбаша есеп деп те айтады мәтінді есеп деп те айтады қысқаша есеп деп айта беруіңе болады көріп тұрғаныңда есептің мәтіні екі сөйлемнен тұрады бірінші сөйлем қарапайым жай ғана нүктемен аяқталып тұр екінші сөйлем бір нәрсені сұрап тұр түсінбей тұр соңында сұрау белгісі бар бұндай сөйлемді есептің сұрағы деп айтамыз есептің сұрағына міндетті түрде жауап берілу керек есептің сұрағына жауап берілетін сөйлемді есептің жауабы дейміз ал есептің сұрағына дейінгі мен көк түспен белгілеп қойған сөйлемді есептің шарты дейміз есептің шартында қарапайым ғана қимыл айтылады кім қайда барды не көрді не істеді не болды жай ғана оқиғаны баяндап айтып береді мұндай сөйлем есептің шарты деп аталады елу беттегі сурет бойынша тағы бір есеп құрастырылған екен назар аудар жеті ересек адам мен он бала қысқы саяхатқа шықты барлығы неше адам саяхатқа шықты бұл есеп енді ең алдымен есептің сұрағын табамыз есептің сұрағының соңында сұрау белгісі тұратынын ұмытпа және есептің сұрағы мәтіннің соңында болады ал есептің сұрағына дейінгі бөлігі есептің шарты деп аталады міне сен есептің негізгі екі бөліктен тұратынын байқадың біріншісі есептің шарты екіншісі есептің сұрағы осы шартын оқи отырып есепті шешеміз оны сан дөрнектермен береміз ол есептің шешуі деп аталады одан кейін сұраққа қарапайым сөйлеммен жауап береміз оны есептің жауабы деп айтады сонымен есептеп отырғанымыз қарапайым мәтін болып шықты бірақ оның соңы үнемі бір нәрсені сұраумен анықтаумен аяқталады екен есептің шартын жақсы түсінген бала есептің шешуін де көрсете алады есептің шешуін екі түрлі қылып көрсетуге болады санды өрнектермен және сыз балармен. есептің сұрағын анықтағаннан кейін міндетті түрде жауабын беру керек елу тоғызыншы беттегі шығарып көр тапсырмасына назар аудар мұнда бізге есепті оқы мәтіннен есептің шарты мен сұрағын тап есепті шығар жауабын жаз деп көрсеткен ал есептің өзі көкшіл түсті бояумен ерекшеленіп берілген оқимыз саяхатшылар көлікке он төрт шабадан және үш жолдорбаны тиеді саяхатшылар жолға барлығы қанша жүк алды есептің шартында кейде түсініксіз сөздер болады олардың мағынасын түсініп алмай есепті шығару мүмкін емес есеп кім туралы саяхатшылар туралы олар немен саяхаттағалы жатыр көлікпен көлікке не тиеді шабадан мен жолдорба тиеді ал сен шабаданның не екенін білесің бе әрине білесің ол көліктің үстінде тұр төртбұрышты пішінді жолдорбаның не екенін білесің бе әрине білесің оны орыс тілінде рюкзак деп айтады міне біз есептің шартындағы барлық сөздерді түсінген сияқтымыз олай болса есептің ең алдымен сұрағын анықтап аламыз сұрағы саяхатшылар жолға барлығы қанша жүк алды есептің шарты есептің шарты саяхатшылар көлікке 14 төрт шабадан және үш жолдорбаны тиеді міне біз есептің шарты мен сұрағын анықтадық сен машинада есептің сызбасы жазылып тұрғанын байқап тұрсың мұнда бөліктер белгілі бүтін белгісіз бүтінді табу үшін бөліктерді қосамыз яғни сен есептің шешуінің 14 төрт пен үштің қосындысы он жетіге тең деп шешілетінін тауып қойдың өте жақсы саяхатшылардың жолға алып шыққан бірінші бөлігі шабадан екінші бөлігі жолдорба шабадан мен жолдорбаны қосқанда барлық жүкті анықтауға болады екен енді есептің жауабын берейік саяхатшылар жолға барлығы он жеті жүк алды міне тамаша сен есептің шартын сұрағын анықтау арқылы шешуін және жауабын таптың сонымен балақай есептің екі бөлігі бар екен шарты және сұрағы есепті оқыған кезде бірінші сұрағын анықтаймыз одан кейін шартындағы түсініксіз сөздер мен цифрлардың мағынасын анықтап аламыз есептің шешуін сызба арқылы да санды өрнек арқылы да беруге болатынын ұқтың есеп құрастырудағы ең таптырмас көмекші ол сурет болып табылады бір сурет арқылы бірнеше есеп құрастыруға болады мысалы мына суретте он баланың ойнап жүргенін көріп тұрсың оның алтауында ғана шана бар екен байқап тұрған боларсың демек осы туралы есеп құрастырып көрейік далада он бала ойнап жүр алты балада ғана шана бар қанша балада шана жоқ міне есептің бірінші нұсқасы немесе сен екі баланың ғана ойынға қосылмай аққала құрастырып тұрғанын көріп тұрсың ол туралы да есептің екінші нұсқасын құрастырып көрейік далада он бала ойнап жүр екі бала аққала құрастырып жатыр қанша бала аққала құрастыруға қатысқан жоқ осылайша өзіңнің қиялың бойынша тағы да бір екі нұсқасын дайындап ұстазыңмен және достарыңмен бөлісерсің сен бүгін есеп туралы есептің шарты сұрағы шешуі жауабы туралы жақсы түсінік алды деп ойлаймын менмен бірге сабақта болғаның үшін рахмет келесі кездескенше сау бол